қайта оралған көктем. Алматының аспанын бұлт торлап тұрғанына міне 2 күн болды. Ағаш жапырақтары соққан ызғарлы желдің лебімен дір-дір етеді. Адамдар да аяқ астынан мінез көрсеткен табиғаттың назына үйреніп қалғаны болар. Бірі жылы күртеше, ал енді бірі күздік пальтоларын киіп, өз жөндерімен асыға басып кетіп барады. Әр адамның өз тірлігі, күйбең тіршілігі, ауа райы мінез көрсетті екен деп тоқтап қалмас. Өмір өзен деген осыда. Тіршіліктің бітпес шаруасы күнде қайталануда. Назым өзі мінген сүліктей қара машинасын биік ғимараттың жанындағы көлік тұрағына әкеп қойды. Қол сағатына қараса, 8-ге 15 минут қалыпты. Ол керек документ салынған қобдишасын қолына ұстап, асыға ғимаратқа кірді. Иә, жұмысқа кешуге болмайды. Бұл оның бала кезден қалыптасқан әдеті десе де болады. Баяғыда мектепте оқып жүрген кезінде мектепке бүкіл оқушылардан ерте бірінші болып баруға асығатын. Тіпті ата-анасының «Қызым, оразаңды ашсаңшы, таңғы тамақ тәңірден» деген сөзінде шалапыла тыңдап, бір кесе шай мен май жаққан нанды шала жеп мектепке қарай жүгіре жөнелетін. Бір рет тіпті қызық болған. Қыс айы еді, таң не түн екені белгісіз. Орнынан атып тұрып сағатқа қараса, сағат тілі 7:30-ды көрсетіп тұр екен. Масқара. Позор, кешіктім деумен тез-тез киініп, тісін ысып, бір кесе суды іше сала мектепке жүгіре жетті. Келсе мектеп қараңғы, таңғаяз, бетті шымшылап шыдатпайды. Бір кезде мектеп күзетшісі Есенатайдың жөткірінген дауысын естігендей болып, артына қарағанда артында тұрған Атайды көрді. Сасқаннан: «Ата, сабаққа келдім. Мектепте еш жарық жоқ қой» деді. «Ау балам, сағат таңғы 4-те қандай мектеп? Ашық болсын, үйіңе қайт, тоңып қаласың» деп атасы қар күресуге кірісіп кетті. Ұялғаннан таңғы аяз сорған екі беті одан әрі дуылдап кеткені. Үйге келсе анасы оянып ас бөлмесі жақта күйбеңдеп жүр екен. «Қызым, әбден тоңдың-ау, келші, пештің жанына жылынып ал, қазір ыстық-ыстық шай берем» деген қамқор үнін естіп жылап жіберген. «Мам, мен сағатқа қарадым ғой, тіпті кешігіп қалдым ба деп қорықтым» деп анасының құшағына бода-бода болып құлай бергентін. Анасы: «Ой бұл, мен кеше мейір әкелген сағат батарейкасын ауыстыруды ұмытып кеткенім-ай, соңғы кезде мен де ұмытшақ болып барамын-ау» дегенде Назым еріксіз күліп жіберген. Оған анасы қосылып үйді бастарына көтерген еді. Жатын бөлмеден шыққан әкесінің еш нәрсені түсінбей тұрған түріне қарап, екеуі тағы күлген. Еш нәрсені түсінбей тұрған әкесі: «Айтсаңдаршы, бірге күлейік» дегенде әбден сілелері қатқан екеудің айтуға шамасы келмей күле берген. Кейін істің мәнісін білген әкесі де күлкіге беріліп: «Әй кемпірім-ай, кеше ғана сол сағатқа батарейка салам деп отырған едің, кәртайғаның ба, кемпір-ау» деп таңғы шайға ортақтасқан еді. Бірінші сабақ әдебиет пәні еді. Бұл пән оған ерекше ұнайтын. Ептеп өзінің де өлең шығарып, әңгіме жазып, қалам тербейтін қабілеті бар еді. Содан ба осы пәнді қатты ұнататын. Апайы да бұның қабілетін көріп, оны ерекше жақсы көруші еді. Ал қазақ тілінен диктант болғанда, сыныпта 5 алатын осы Назым ғанатын. Тыныс белгісін дұрыс қойып, сауатты жазатын шәкіртіне апай риза боп қарайтын. Ал оның қасында отыратын Берікке: «Мына жазғандарың қазақша емес, татарша» деп қатты ренжіп қалатын. Назым ғана еш қатесіз жазған, басқаларың қосымша сабақ келесіңдер деп бір қорқытып алатын. Бір күні Назымға қасында отырған Берік ультиматум қойған: «Енді сен маған диктантты көшіртпесең, сенің лунатик екеніңді балаларға айтамын» деп. Бұған Назым қатты сасқан. «Сенің таңғы 4-те мектепке жүгіріп келе жатқаныңды мал жайғауға шыққан атам көрген. Ал енді сен лунатиксің» деп айғай салған. Назым содан соң диктантын Берікке еріксіз көшіртуге мәжбүр болған. Апайлары: «Оспанов, сен соңғы кезде ақылды болып келесің» деп қатты қуанатын. Бірақ бұл арамдығын сыныптағы аузы жеңіл сотқар Думан әшкер еткен. Апай ол Назымнан көшіреді, ол тупой қайдан 5 алсын деген. Содан кейін апайы Назымды диктант аларда жалғыз отырғызатын. Беріктің шипасы бітіп, тіпті 3-ті әрең алушы еді.
Қайран балалық шақ, неттен тәтті едің, қайта оралмас сол күндер. Иә, Назымның да бұл мекемеде аудармашы болып істегеніне биыл 7 жыл болып қалыпты. Негізі мекеме басшысы Марден Аблаевич өте әділ, принципшіл адам. Жұмыстан кешігуді әсте ұнатпайтын, қаталдығы да бар. Бірақ көп қызметкерлерге жақпайтын осы ағайынның Назымға деген ілтипат ерекшетін. Әлде осы бір сүйкімді келіншектің тиянақтылығы мен білімін, өсектен аулақ жүретінін бағалайды ма екен? Назым лифтімен жоғары қабатқа тез көтеріліп, өз кабинетін ашып керек құжаттарын даярлай бастаған кезде есік қағылды. Кімді ойласаң, сол кері дегендей кабинеттің есігін қағып, Марден ағайы кіріп келеді екен. Әбіржіп қалған Назым: сәлеметсіз бе, Марден Аблаевич, мен бүгін кептелісте тұрып қалып деп қатты әбіржіген. Бұған Марден ағайы: сәлеметсіз, Назым Бақытқызы, ондай ханның қызында да болады деп, оған ерекше тапсырмамен келгенін айтқан. Назым Бақытқызы, сіздің қабілетіңіз бен жауапкершілігіңізге ризамын. Айтайын дегенім, қаламызға американдық құрылыс фирмасының мамандары келмек. Бүгін сол қонақтарды қарсы алып, өз фирмамыздың іс жайымен таныстырамыз. Соған аудармашы ретінде сіздің көмегіңіз керек, қарсы емессіз бе деген. Бұл сасқанынан: әлбетте, Марден Аблаевич, әрине, деп асыға жауап берді. Соны сізге өзім айтуға келдім. Сіздің біліміңізге, іскерлігіңізге сенемін, деп кабинеттен шығып кетті ағай. Ой деген неткен жүйрік. Назымның көз алдынан осы Алматыда өткен студенттік жылдары елес берген. Я, ол кез неткен бақытты кезең еді. Жастықтың жалыны лаулап тұрған, жүректе сан арман, сан жоспар бар еді-ау. Назым оқыған шетел тілдері университетінің ағылшын тілі факультетінің қыздары неткен сұлу, кербез, көркем еді. Көрген адамның көзінің жауын алардай, па шіркін, сол қамсыз, мұңсыз жылдар. Олардың жатақханасы тұратын көшеден трамвай өтетін, күнде оларды ұйқыдан оятатын жүргізушінің даусы тын. Космонавтов, следующий Шевченко деген дауыс әлесінде. Көктем келгенде Алматы ерекше дау, ерекше. Таңдағы бұлбұлдың үні мен гүлдің иісі ұйқыдан тербеп оятатын. Кеудеңді рақат сезім керне батқан таңды қуана қарсаласың. Бұл жатақхана сұлулар мекені дерсің. Небір сұлу да қылықты қыздар сабақтарына асығып бара жататын. Тіпті сол қыздардың киім киісі мен жүріс тұрыстарының өзі ереге дау, ерек. Бұл оқу орнына түсу оңай емес. Оқуға түсуде қиын. Емтихан, оның ішінде ағылшын тілінен болатын емтиханды айтсаңшы. Сол универдің студенті болу бақыты Назымға да бұйырыпты. Ойдың жетегінде отырған Назым бір сәт ойдан арылып, бүгінгі күнгі кездесуді сөйлейтін сөзін, керек құжаттарды даярлауға кірісті. Күндегі тірлігі болған соң ба, бәрін тез-тез даярлап қылды. Күні бойы Назым келген делегациямен жүрді. Қаланың құрылыс нышандарына барып, аудармашы ретінде өз қызметін жасап, кешке қарай қатты шаршағанын сезді. Оның өз жұмысына деген жауапкершілігі мен қабілетіне риза болған бастығы: Назым Бақытқызы, сізге бір күндік демалыс жариялаймын деп қуантып тастады. Назымның да универді бітіретін уақыты жақындап қалған түгін. Әкесіне келіп, қызының қолын сұрағандар бар болды. 5 жыл студенттік өмірінде талай жігіттің сұлтандарын кезіктірді. Алматы махаббат мекені деп тегін айтпаған ғой. Бірақ оның жүрегін жаулаған тек бір адам ғана еді. Я, оның қара көздері сыр мен мұңға толы еді. Нұрлан мен жаңа жылдың би кешінде танысқан. Жаңа жыл кеші Алматыдағы студент жастардың ерекше күтетін мерекесі ғой. Кербез қыздар мен жігіттердің әсем әуенмен халықта вальс билеп жүрген кездері тіпті керемет. Назым негізі ырду-дырдуды көп ұната бермейтін. Мүмкін отбасында тек бауыры екеуі болғаннан соң ба, артық шу сөзден алыс жүретін. Бірақ бүгінгі кешке комнаталас қыздары сүйреп әкелгендей болған еді. Назым, бол енді, кешігеміз. Билет қолда, пойыз қайда барасың деп отырсың ба? Болшы енді, Наско. Наско, сен маған әлгі көгілдір шифон көйлегіңді берші. Бол, кешіктік деген құрбысы Мариямның сөзінен кейін бұл да еріксіз киіне бастады. Қыздар боянып сыланып алған, керемет құлпырып кеткен. Наско, маған жылтыр қызыл кофтаңды берші. Бүгін бір жігіттерді естен тандырайын деген сары қыз Зарина.
Ой, Назко, сен боянбай-ақ қойшы, әдемісің ғой, шіркін, сендей сұлу болсамшы деп тамсанған. Сендей сұлу болсам, шіркін, ана көрші комнатадағы маймақ аяқ сәуленің жігітін отбивать етер едім. Сол қыздың несіне қызықты екен? Бишара жігіт, вечно ескі жұпыны киініп жүреді ол қыз. Ал жігіті красавчик, не пара деп өз арманын жайып салған әдемі өзінен өзі күйіп пысты. Кешікті қыздар, болыңдар, тез, астында группамыздың жігіттері тосып тұр ғой. Ұят болды деген топтың старостасы пысық Бибінұр. Әдемі жауап беріп үлгерді. Соларды қойшы, мне с ними не интересно, жмоттар ғой олар, деп тағы өз ойын білдірді. Астыдағы вахтаға түскен қыздар сақ-сақ күліп жатақхананы бастарына көтерді. Зуылдақ Гүлнұр вахтерша апайға, апай 67-ші комнатадан Гүлнұр деп шақырып бір жігіт келсе, ол апайын үйіне срочно кетті дерсіз. В долгах не останусь деп құлағына сыбырлады. Сол күні кеш өте ғажап еді. Түрлі түсті шамның сәулесімен жарқыраған залда не бір сылқым сұлу қыздар мен сымбатты жігіттер шыр айналып вальс әуенмен қалықтап жүрді. Группаның жігіттері де тесік мұншақ жерде қалмас дегендей бір-бір қызбен шыр айналуда. Әсіресе Қызылордалық Әсеттің көркімен киім киісі политехтің бекештерін таң қалдырғандай ма? Я, Әсет ұзын бойлы, қара мұртты, сымбатты жігіт, өзінің үнді актері Митхун Чакрабортиға ұқсастығы бар секілді. Киімі фирменный, жан-жағына маңғаздана қарайтындай. Бұның да көптен бері Назымнан ойы бар, бірақ өзінің келбетін бұлдайтын осындай жігіттер Назымға әсте ұнамайды. Қыздар оған сыртан бабник деп ат қойған. Назым музыка тыңдап отыр еді, қасына ұзын бойлы, ірі денелі көрікті жігіт жақындай берді. Қарындас, қарсы болмасаңыз билейік дегенде Назым басын оқыс көтеріп алды. Жымиып тұрған жігітті көрді. Оның түпсіз қара көздерін көрді. Бойынан ерекше тоқ жүріп өткендей болды ма? Білмейді. Еріксіз қолын сұна берді. Сол кеште Назым мен Нұрлан екеуі аяқтары талғанша биледі. Тіпті музыка әуені тоқтамасын деп тілеген. Бет, сізге жақсы билейді екенсіз деді жігіт. Осы кезге дейін сізді қалай кездестірмегенмін деген жігітке Назым. Дұрыстап іздемегенсіз ау деп наз қылды. Сонымен кеште өз мәресіне жетті. Улап-шулап қайтқан оларды шығарып салушылар да көп еді. Назым мен Нұрлан топтан жырақ келеді. Екеуі де ерекше бір сезім құшағында. Нұрлан оның саусақтарын қысып-қысып қояды. Қолы ып-ыстық, діріліп бар секілді. Міне қыздар, жігіттер, біз келдік. Сендерге көп рахмет. Ерекше кеш болды. Келесі жексенбіде бізде би кеші болады. Соған шақырамыз деген староста Бибінұрдың дауысы ойларын бұзып жіберді. Назым қолын тартып алып, сау болыңыз деп жатақханаға кіріп кетті. Сөз айтып үлгермеген Нұрлан аң-таң болып қала берді. Улап-шулап кірген қыздар бүгінгі кештің әсерін айтып тауыса алмай бөлмереніне тарасты. Сөйтіп, Назымның өмірінде ерекше бір кезең басталды. Бақыт құшағында қалықтап жүргендей тіпті. Күллі әлем оған күліп тұрғандай ма? Әр жексенбі сайын Нұрлан Назымға асыға жететін. Бұл болса оны асыға күтетін еді. Екеуі қол ұстасып Алматының небір көрікті жерлерін бірге аралап, армансыз сырласатын. Сонымен бақытты шақтары өтіп жатты. Тіпті екеуі болашақта қанша балалары болатынын, тіпті олардың есімдеріне дейін айтып сырласатын. Уақыт зырлап өтуде. Оқып аяқтауға да аз уақыт қалды. Нұрлан да диплом қорғауға бел шеше кірісіп кеткен. Тек Назым әке-шешесіне өзінің оңтүстік жақтың жігітіне тұрмысқа шыққысы келетін айтуды айта алмай қатты қиналды. Себебі әкесінің қарындасы бар етін. Сол қарындасы Тараз шаһарында оқып жүріп, оңтүстік тумасымен көңіл қосқан. Оқу бітірген соң қарындасы сол жаққа кеткен. Екеуі де жоғары білімді мұғалім, ел қатарлы өмір сүріп жатқан еді. Бір күні ерекше хат келді. Ол хатта қарындасының көршісі былай деп жазыпты. Тез келіп, Гүлжанды алып кетіңіздер, жағдайы қиын, кешігіп қалмаңыздаршы. Мұны менің адамдық парызым деп білгейсіздер деген. Бұны естіген әкесі ұйқы кетіп, туғанның аты туған, жерде жатқан қарындас жоқ деп сол жаққа жол тартты. Сөйтсе, күйеу баласының арақ ішуден қолы босамаған. Отбасы
азып тозудың азақ алдында тұрған. Екі бала сыртта, бір бала іште әпкемізді өз жағымызға көшіріп әкелді. Көп ұзамай әпкеміз қыз туды. 3 баламен мұғалімдік қызметін атқарып жатыр. Әпкем өте әдемі еді, өлеңді ғажап айтатын. Талай жігіттің арманы болған Гүлжан әпкеміз кәртейіп кетіпті. Тістен тіс қалмаған. Үстіне киер киімі де жоқ. Киімнің бәрі тозып кеткен. Күйеуі ішіп ап үйден қуып жіберген. Содан бір жанашыр адамның үйінде 2 баламен 2 айдай тұрыпты. Бұны естіген туған туыс жағасын ұстаған. Жақсы жерге түскен келін, жаман жерге түскен келін келсап деген олар. Осындайдан аузы күйген әкесі таныс жерге тұрмысқа бар. Көз алдымызда жүресің деп айта беруші еді бала кезден шегелеп. Бір күні әкесінен хат келген. Хатында әкесі: "Жаным балам, қызым, оқуды аяқтауыңа да аз қалды. Саған айтарымыз, елге кел, жұмыс орнын тауып қойдым. Тағы бір айтарым, менің досым Төлеген ағаңды білесің ғой. Соның Азамат деген баласы бар еді ғой. Қарағандыда дәрігерлікте оқитын. Сол бала сені қатты ұнатады екен. Әкесімен келіп сенің қолыңды сұрап кетті. Төлеген ағаң мен Жадыра апайыңды танисың. Жақсы адамдар, құда болайық деп қолқа салуда. Ақылың бар ғой, қызым" деп жазған хатты оқып отырып ағыл тегіл жылады. "Анаң көптен бері сырқат. Оны сенен жасырып едік. Жақында Семейге барып тексерістен өтіп келді. Бәрі сол қарғыс атқыр полигонның кесірі ғой. 40 жылғы зұлмат талайды жалмап жатыр. Анаңның соңғы күндерінде оның қасында бол, ақылың бар ғой" деген хатты алып мең-зең күй кешті. "Анашым, сені қалай қиямын, шыдашы, аз қалды, мен жаныңа барам" деп жылаумен болған Назым. Сол қарғыс атқан полигонға лағнет айтып, жылап жатып ұйқыға кететін. Енді Нұрланмен кездесудің еш негізі жоқ деп шешкен Назым елге, анасының қасына асықты. Анасының соңғы сағаттарында қасында болам деп бекінді. Ойында ештеңе жоқ Нұрлан өзінің емтиханнан жақсы баға алғанын, болашақта Теміртау қаласына металлургия комбинатына жолдама алғанын айтқанда еш қуанбай тұра берді. Еш зауқсыз тұрғанын көрген Нұрлан құшақтап: "Назко, саған не болған? Неге көңілсізсің?" деп бәйек болды. Ол оған көптен бері айта алмаған шерін тарқатып айтты. "Нұрлан, сенің маған деген махаббатыңа ризамын. Екеуміз қосылмасақ та азды көпті күндерді бірге өткіздік. Сенің адал махаббатыңа рахмет. Мен еш кінәламашы" түсін деп жылап жатақханаға жүгіріп кеткен еді ол. Содан тұрмай 2 күн жатты. Жан дүниесі өртеніп, азап шегіп жатты. Сол аралықта Нұрлан күнде келіп, оның бөлмесіне сұралып кіріп, өзінің Назымды қатты сүйетінін, онымен бірге болатынын айтып өтінумен болды. Ол болса, оны бөлмесінен қуып шыққандай болды. Қайта келмеуін өтінді. Сонымен дипломды алып өз еліне асыға жетті. Қатты қуанған анасы тіпті бір сәт аурын ұмытып кеткендей болды. Әке-шешесі мен көрші қолаң туған туыстарына жуып той жасады. Бірақ Назымның жүрегінде бір алаңдау бар еді. Ол анасының жағдайы болатын. Көп ұзамай оның ұзатылу тойы болды. Неге асықты десеңіз, осыны анасы көріп қалсыншы деген себептен екен ғой. Сөйтіп ол өзін сүймейтін адамға тұрмысқа шықты. Азамат ауруханадағы белді хирургтардың бірі болды. Ащы суға деген тәбеті де ерекше еді. Басында: "Назко, бензокомпания ішемін, аз-маз, сен ренжімеші" деп қоятын. Кейіннен аузынан спирттің иісі кетпейтін алқаштың тура өзі болды. Ол кезде дәрігерлерге медициналық спирт беріледі. Ол соны бөтелкемен үйге әкеп қоятын. "Денсаулыққа пайдалы, біз полигонда тұрғанбыз, бізге положено" деген қайтерсің. Әке-шешесі де айта-айта жалықты, еш құлағына қыстырмады. Ішіп алса, онымен байланысатын. "Сен мені менсінбейсің, мүмкін көңілдесіңде бар шығар" деп көкейтін. "Неге баламыз жоқ, маған бала керек" деп сұңқылдап жылайтын. Той-томалаққа барса, елден бұрын ішіп алып отырған елдің берекесін кетіріп байланса кететін. Ол кезде Назым ондай жиынға барудан қашқақтап
көбінесе үйде отыратын. Бұның бәрін көзімен көріп отырған әкесі оны қандай бақытсыздыққа итермелегендерін көріп іштей қынжылатын. Күздің сұрғылт бір күнінде анасы қайтыс болды. Күздің жауыны, жаңбыры анасының көз жасындай тоқтамады. Жаңбыр жауа берді. Анасының қырқы өткен соң әкесінің де халі нашарлап, қан қысымы күрт көтеріліп кетті. Сөйтіп, ол анасы мен әкесін қара жердің қойнына берген еді. Хош, менің асыл қимастарым, деді ол. Жатқан жерлерің жайлы болсын деп, туған жердің топырағын қабіріне қолымен төгіп тұрды. Ол енді өмірін азаметпен өткізудің еш мәні жоқ екенін түсініп, ата-енесінен рұқсат сұрап Алматыға оралды. Көгілдір көктем айы еді. Әсем сұлу мәңгі жас Алматы бір ғажап түрге енген. Табиғатта бар мейірін осы қалаға төккендей, тіптен сұлуланып кеткен кез. Бір күн автобуста аялдамада ол тұр еді. «Наско, наша красавица» деген дауысты естіп елең етті. Басында мән бермеді. Бір кезде өзіне қарсы құшағын ашып жүгіріп келе жатқан әйелді көріп таң қалды. «Наско, танымай қалдың ба? Мен Түргеннің қызы Майрамын ғой» дегенде құшақтай алғаны бар. Міне осындайда кездесу болады екен ау. «Майра ғой мынау, Майра» деп айғайлап жіберді. Майра да қаладағы бір мектептің білдей директор екен, бірақ тұрмыс құрмапты. Өзі айтқандай қызыл етікті кезікпей, көк етіктіні менсінбей жүргенінде уақыттың зырлап өткенін байқамай қалыпты. Сол күні Майра мен Назым екеуі Назымның үйіне келіп таң атқанша сырласты. Студенттік өмірді еске алды. Өткен кеткенді әңгіме қылды. Бір күні Майра Назымға: «Назго, сенің Нұрланды көрдім. Осы Алматыдағы бір құрылыс компаниясына басшы болып келіпті» деген. Назымның денесі дір ете түсті. Жүрегі шаншып өткендей болғандай ма? Бей-жай күйге түсті. Әйелінен айырылысқан екен деп тағы қосып қойды. Оны неге айтты екен? Жақсы екен, деді Назым сасқанынан. «Сені қатты сүйді ғой ол жігіт. Бәріміз білеміз ғой», деді құрбысы. Назым көп адамның ішінен күнде Нұрланды іздейтін болды. Осы әдет оған қайдан пайда болды, тағы білмейді. Сан адам, мыңдаған адамның ішінен Нұрланды кезіктірем ба деген үміт оны алға жетелей берді. Күні жұмысқа ол еш асықпады. Неге осымен асығып жүремін? Асығам деп өкініп жүремін ғой деп ойлап қойды. Неге өз бақытым үшін күреспеймін? Неге сол кезде Нұрланға «Сені ғана сүйем» деп айтпадым? Неге әкеме «Жоқ, мен Нұрланмен ғана бақытты боламын» деп айтпадым деп ойлады. Неге деген ойлар оны жан азабына салды. Жиесіңді, Назым. Бәрі өтті кетті. Енді ол күндер қайта оралмайды деп күбірлейді ішінен біреу. Сөйтіп күндері өтіп жатты. Мәнсіз, мағынасыз күндер. Бір күні бастығы Марлен Аблайч Назымды шақырып алып: «Бүгін бізге Алматы стройдан бірнеше мамандар келіп, шетелдік инвесторлармен кездеспекші. Соған әрине аудармашы боласыз ғой, Назым бақыт қызы», деді. Деді ол. Күндегі жұмысы болғандықтан бұл жұмыс оның әдетіне айналған ғой. Неге шегінеді? Кездесу түстен кейінгі сағат 3-те конференц-залда өтпекші еді. Кездесуге келген шетелдік компания қызметкерлерінің көбісі Назымға таныс еді. Олар оған «How are you, Mrs. Назым Бақытовна» деп амандасып жатты. «Біздің Алматы құрылыс компаниясының өкілдері де келіп отыр екен ғой» деп жан-жағына қарады Назым. Бір кезде «May I come in? Sorry, I'm late» деген дауысқа жалт қарады. Кіріп келе жатқан кісі оған өте таныс адамдай көрінді. Бір жерден көрген сияқты ма? «Құдайым-ау, мынау Нұрлан ғой». Даусы шықпай, денесі ысып кетті. Өңеші кеуіп барады. «Мәссаған, кездесуде босын айт».
Бастығы Марден Аблаевич орнынан тұрып құрақ ұшты. Төрлетіңіз, Нұрлан Жәнібекович, деп жік жаппар болып жатты. Бір кезде компанияның мүшелерін таныстыру Назымға берілді. Масқара, үні шықпай ма деген ойдан Назым қатты шошып кетті. Жоқ, бір кезде есін жиып таныстыруды бастап кетті. Ол байқағаны бастығы делегация мүшелері де риза. Тек Нұрланның аузы ашылып, таң қалып отырған кейіпте. Кездесуден соң тез үйге асыққан Назым Нұрланды көруден қашты. Неге еді өз-өзіне? Сені талай жыл ұмытпадым ғой. Сен ана әлі сүйесің ғой. Оны деген ішкі даусына құлақ асқысы келмеді. Енді бір дауыс: ұмыт бәрін, бәрі өтті, кетті. Нұрлан сені кешірмес. Болды, есіңді жи, Назым, дегендей. Бүгін неге өз көлігіммен келмедім? Әй, осы мен де, деп өкініп келе жатқан Назым такси тосты. Алдына бір такси кеп тоқтай қалды. Дәсәтбаева деген оған таксист: отырыңыз, деді. Басын көтеріп қараса, Нұрлан отыр екен. Сізді апарып тастауға қалай қарайсыз, деп қояды. Болады, деді ол міңгірлеп. Сөйтіп ол өзінің махаббатын Нұрланды 7 жылдан соң осылай кездестірген еді. Нұрлан оқу бітірген соң үйленгенін, бірақ та отбасында үйлесім болмағанын айтты. Бір қызы бар екен, аты Назым, деді. Сен іздедім ғой, Назком менің. Енді менен кетпеші, деп құшағына қысқысы келді. Көп ұзамай Назымдар Қызылордаға барған. Нұрланның ата анасымен танысып сәлем берген. Олар екінші жылдары Дидардың қолында тұрып жатыр екен. Нұрлан екеуі бүгінде бақытты отбасы. Бір ұл, бір қызы бар. Алланың жазуы осылай болған шығар. Қаланың ортасынан Нұрлан пәтер алған. Ал Назым болса, өзінің бұрынғы пәтерін Өскеменнен бауырын көшіріп алып, соған сыйға берген. Азамат туралы да естіп жатыр. Емделіп, адам қатарына қосылған екен. Үйленіп, бір ұлды болған. Бүгінде жұмысын атқарып жатыр. Ал оның әке-шешесі бұл өмірден бақиға өтіпті. Жақында елге барып, өмірден өткен ата-анасына, туған-туысына Құран бағыштап қайтпақшы. Қазақта айтпай ма, өлі риза болмай, тірі байымас, деп. Әркім өзінің жолын тауып өмір сүрсе, бақытты болуға әркімнің құқы бар. Бақытты болыңыздар. Махаббатты қадірлей біліңіздер. Өмірдің бақытты сәттерін бағалай білейік, адамдар, дегісі келді.